Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздермен ерекше әдіспен дайындалатын құмырадағы самсалардың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Дәмі өте керемет болып шығады, міндетті түрде дайындап көрулеріңізге кеңес беремін. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен сүтке сары майды салып, газға қойып ертіп аламыз. Ұнға тұз, ашытқы және қантты қосып араластырамыз. Жылыған сүтімізді құйып, үстіне бір жұмыртқаны жарамыз. Барлығын араластырып, жұмсақтау орташа тығыздықта қамыр илейміз. Дайын қамырымыздың бетін жауып 15-20 минутқа қалдырамыз. Табаға фаршты, туралған пиязды, қызанақ және аскөкті салып, үстіне сұйық май құямыз. Отқа қойып жақсылап араластырамыз. Одан соң 2 ас қасық соя соусын және 1 ас қасық томат пастасын қосып, жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұз бұрышын салып, әртүрлі дәмдеуіштерді қоссаңыздар болады. Аздап су құйып, жай отта 15-20 минуттай бетін жауып қалдырамыз. Құмыра формасын біз пияздың көмегімен жасайтын боламыз. Ол үшін үлкен көлемді пияздар қажет болады. Пияздың ең сыртқы бөліктерін видеода көрсетілгендей алып шығамыз. Бізде 6 самса шығады, сондықтан 6 пиязды дайындап қоямыз. Енді қамырды алып, оны теңдей 6 бөлікке бөліп шығамыз. Қайсысын дөңгелектеп, бетін жауып қоямыз. Бір бөлігін алып, дөңгелек формада жұқа етіп жаямыз. Ортасына пиязды қойып, қамырды ішіне қарай орап, құмыра формасын жасаймыз. Қалғандарын да осылай жасап шығамыз. Одан соң қаймаққа тұз бұрыш салып, жұмыртқаның ағын қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Формалардың сыртын жұмыртқа сарысына 1 шай қасық сүт қосып, жағып шығамыз. Енді ішіне салмасын салатын боламыз. Алдымен қаймақты теңдей бөліп құйып шығамыз. Одан соң фаршты саламыз. Соңында ірімшікті үккіштен өткізіп, бетіне қоямыз. Алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста 30 минуттай пісіреміз. Біздің құмыра формасындағы самсаларымыз дайын болды. Асты барлығы толықтай піскен. Бетін осылай аскөкпен сәндесеңіздер болады. Дәмі өте керемет болып шықты. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына толықтай сенімдімін. Рецепт ұнаған болса лайк басып, каналға тіркеліп, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.